Абдуллаев Аббас, Ташкенттің тумасы, сиқыр өнерімен алматылықтарды 8 жыл бойы таң қалдырып келеді. Жобаның бас жүлдесі 5 миллион теңге туралы бүгін ғана құлақтар болыпты. Мен енді біліп тұрмын, что 5 миллион бірінші орынға. Мен оны бұрын білген жоқ, мен өзім келдім, ол маған қызық болды. Аббас нәпақасын қазақтың той домаларынан тауып жүр. Тіпті сол үшін келісім шартқа отырайық деп, ұсыныс жасаған шетелдіктерден де бас тартқан. Контракт келді Кореядан, Япониядан, тағы сол Америкаға, Лас-Вегасқа. Мен отказ бердім, бармадым. Алға Қазақстан жұлдызы сап, мен Фокусинг Аббас сіздермен бірге боламын. Кел. Қалай, көңіл күй қалай? Дұрыс болады. Жеңуге дайынсың ғой? Дайынмын, иә. 5 миллион теңге? Артық етпес, солай ма? Болады. Жақсы, ендеше сахна сіздікі, мархабат. Ал біз бұл жақтан сізді қолдап қошеметтеп отырамыз. Алғайын, шабытты көңіл күймен, көтеріңгі көңіл күймен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, аға. Алейкум ассалам. Атыңыз кім? Исмім Аббас. Қандай өнеріңіз бар, бізді таң қалдырады? Сехар, фокус. Бастай ғой, іске. Жоқтан бар жасау бұл Аббастың қызырында. Нағыз сиқыршы. Көріп жатқан номерлерің ішінде ең жылдам, ең тез. Сондықтан мен ойлаймын, сіздің келешегіңіз сондай зор. Маған ұнағаны, сіздің жинақылығыңыз, сонан кейін істеген ісіңізге бір үлкен бір махаббатпен, шеберлікпен орындайды екенсіз. Бірақ енді актерлардың бәрі, өнерпаздардың бәрі сіздей болса, жақсы болар еді. Маған ұнадыңыз. Ислам, қорытындылайық сіз. Майра. Иә. Иә. Қуанышың ұзағынан болсын, келесі сынға жақсылап дайындалып кел. Бәрі дұрыс жасыма, мұнан қара дүрілеп тұрған. Болды, өзіңді бас? Бол, бар, сушан бар. Болды, сәттілік. Сиқыр бар енді ішінде оны қалай істеп тұрған. Бірақ оны өте білдірмейді, әдемі істей. Сіздің өзі артистизмі бар әдемі. Сүйкімі бар сахнада, ойымыз? Иә. Меніңше... Артистке лайық. Таланты бар дейді. Меніңше біз дұрыс шешім қабылдадық дейді. Жюрилер негізі сол қалай әділ не екен, олар өнерді түсінетін адамдар екен.